بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمت مخترن جماعت الله تعالى وخا نماز رمزة يسلام بارشا قل شلق غيوات مزال تعالى قابل قجاسن بونغا إن شاء الله وازمزن تخربة Алладан қорқу, ол да бір құлшылық тақырыбында иншалла болмақ. Жалпы Алладан қорқу дегеніміз не? Және біз Алладан қалай қорқуымыз керек? Қалай түсінеміз? Осы тақырыпта иншалла қысқаша тоқталып өтетін боламыз. Жалпы Алладан қорқу Алланың рахымына және Алланың мейірімінен үміт етіп пана тілеу. Алладан қорқу ол Аллаға қарсы келетін амалдардан сақтанып, бұйрығын орындау және тиған амалдарынан, тиған бұйрықтарынан тыйылуды біз Алладан қорқу деп айтсақ болады. Яғни біз қорқудың не екенін бірінші түсініп алайық. Және жалпы қорқуды біз екі түрлі, бізге ғалымдарымыз екі түрлі бөліп берген. Яғни бірінші қорқу бұл адамды қорққан нәрсесінен алыстатады. Яғни қорқу сол қорққан нәрсесінен алыстатады адамды. Мысалы, адам баласы жануардан, жәндіктен, тағысын тағы осындай жануарлардан қорқады. Міне осы қорқу себебі одан алыстыруға, одан ұзақтыруға, қасына бармауға себепші болады. Яғни бір қорқу содан алыстата түседі. Ал екінші қорқудың түрі бұл адам баласын сол қорққан нәрсесіне жақындата түседі. Мысалы, әкесінен баласының қорқуы сияқты. Яғни перзенттің ата-анасынан қорқуы сол ата-анасына қорқан себепті жақындата түседі. Қорқу себепті. Оған мысал, баршамыз кіші бала, осындай бала болдық. Сол кезде егер бір қателік жасаған кезімізде бір ата-анамыздың істемеуіміз керек болған, бізге істеме деп бұйырған амалын істеген кезімізде не келеді есімізге? Ең әуелі ата-анамыздың қорқуы, ата-анамыздан таяғымыз жейтін, немесе ата-анамыздың бізге ұрсуы есімізге түседі. Ал біздің осы қателік істедік деп, немесе бір осындай айып істедік деп біз ата-анамыздан қашып кетпейміз. Керісінше ата-анамыздың, әкеміздің рахымы, әкеміздің мейіріміне барып, құшағына барып тығыламыз. Сол қателік істесек те, міне осы Алладан қорқу да осы екінші қорқу түріне жатады. Яғни бір Алладан қорқу Алланың мейіріміне, Алланың рахымына сыйынуға алып келеді. Алланың осындай бұйрығын орындап, тиғаннан тыйылуына осы қорқу алып келеді екен. Құран Кәрімде Алла Тағала бізге мынандай бір аятты бұйырады. Әстағфиру биллах. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ومسلمانлар Алладан шынайы түрде қорқыңдар дейді. Қараңыздар, Алладан шынайы түрде қорқуымыз керек. Ал енді шынайы қорқуды біз қалай жасаймыз? Біз Алладан шынайы қалай қорқаламыз деген кезде, оған да Алла Тағала келесі бір аятта осы сұрағымызға жауап береді. Әстағфиру биллах. Иннама Яхша Аллаха мин айбадихил уляма. Алладан шын мәнде қорқатын Алланың пенделері олар ілім иелері дейді. Яғни ілім иелері дегенде тек қана ғалым болуы, үлкен-үлкен ұстаз болуы міндетті емес. Яғни Алланы таныған, Алланың рахим екенін, Алланың рахман екенін, Алланың қаһар екенін де, яғни Алла мейірімді болуымен қатар Алланың азабының өте үлкен екендігі, азабының өте ауыр екендігін білген әрбір пенде ол Алладан шынайы түрде қорқа алады деп мына аяттарда бізге бұйырады. Демек қарасақ, Алладан шынайы қорқуымыздың
Себебі ол Алланы бірінші тани білу. Сол кезден біз Алладан шынай түрде қорқа аламыз екен. Абу Зарға сахаба радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мынандай өсиет етіп қалдырады. Бір күні Абу Зар сахаба радиаллаху анху пайғамбарымыздан мынандай сұрақ қойды. Уа Алла елшісі, маған жәннатқа жақындататын және тозақтан алыс ететін, алыстататын маған бір амал айт, мен оны жасайын дейді. Барлығымыздың көкейіміздегі сұрақ, немесе барлығымыздың мақсатымыз болған бір сұрақ сұрайды. Баршамыздың да ниетіміз тозаққан алыстап, жұмаққа жақындау болса, міне дәл осы сұрақты Абу Зар пайғамбарымызға қояды. Сонда Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам, олай болса тыңда. Иттақиллаха хайфума кунт. Қайда болсаң да Алладан қорқ. Қайда болсаң да Алладан қорқ. Яғни сен мешіттесің ба? Сен үйдесің ба? Сен жапан даладасың ба? Жалғыз Алладан қорқ. Яғни бұлай емес, мешітке келіп намазымызды, құлшылығымызды өте көркем түрде парызын, уәжібін, сүннетін, мұстахаптарын барлығын толық орындаймыз. Өйткені қасымызда басқа да жамағаттар бар. Сондықтан толық оқимыз құлшылықты. Ал үйге барған кезде, жалғыз қалған кезде қалай оқимыз? Барлығымыздың көкейімізде ол сұрақ өзіне жауап берсін. Яғни сіз мешітте оқыған сияқты үйде де парызын, уәжібін, сүннеттерін толық оқисыз ба? Міне, қайда болсаң да Алладан қорқ. Бір харам келген кезде, егер жамағаттың арасында, көпшіліктің арасында түссе ол, бірден барлығы оған әсерін береді. Мынау болмайды, Алла оны харам етті. Немесе бұны жасамауымызға бізге бұйырды. Жасамасақ абзал деп, осындай жамағаттан әсер болады. Егер көпшіліктің ішінде. Ал жеке қалған кезімізде осындай күмәнді болған, харамында анық емес, ол ешқандай ешкім харам деп та үкім шығармаған, осындай ішкі сусындар бар, жейтіндер бар. Баршаңыз білесіздер. Солар келген кезде, егер жеке болған кезде, кеберіміз ішеміз оны. Өйткені неге жеке? Ал жамағаттың көпшіліктің арасына келгенде одан бас тартамыз. Міне ондай болмауды бұйырып жатыр Алла Тағала. Алла елшісі Абу Зарға бірінші өсиеті, қайда болсаң да Алладан ғана қорқ. Екіншісі уатби ас-сайятал хасаната тамхуха. Сен егер бір қателік жасасаң, бір күнәға бас жасасаң, күнә жасасаң, артынан дереу жақсылық жаса, ол оның орнын жойсын, ізін бассын. Бір қателік жасасаң, дереу жақсылық жаса, оның орнын бассын деп екінші өсиетін айтады. Яғни біз пенде болғаннан кейін бір қателікке бой алдырсақ, бір күнә жасап қойсақ, дереу оның артынан жақсылық жасауымыз керек, өйткені біздің күнәміздің орнын басу үшін. Сонда Абу Зар сұрайды осында. Уа Аллаң елшісі, ла илаха илалла ахиял хасана. Яғни ла илаха илалла сөзін айтсам, ол да жақсылық па дейді. Яғни жақсылық жаса деді ғой. Осы сөздің өзі жақсылық па дегенде пайғамбарымыз иә, бұл ахсанул хасана, жақсылықтардың ең үлкендерінің бірі дейді. Ла илаха илалла сөзі. Сіз қолыңыздан келгенше садақа беріп жатсаңыз, жақсылық жасап, зекет беріп жатсаңыз, әрине бұл жақсылық. Ал өзіңіздің күнәңізді білесіз, немесе білмей жасаған күнәларыңыз бар, осы кезде ла илаха илалла сөзін көп айтыңыз, бұл ахсанул хасана дейді. Жақсылықтардың ең үлкені, ең ірісі. Үшінші өсиеті ва халиқин наса би хулуқил хасан. Адамдармен өте көркем түрде қарым қатынас жаса. Өте көркем түрде жылы, жұмсақ қарым қатынас жаса, бұл үш өсиетті жасасаң, сен жәннатқа жақындап, тозақ азабынан, тозақтан алыс боласың деп Алла елшісі Абу Зар радиаллаху анхуге өсиет етіп қалдырды. Міне бұл үш өсиетті біз қолымыздан келеді жасай аламыз. Үш өсиетті егер жасасақ, біздің де көкейіміздегі мақсатымызға жетуімізге бірден бір қадам болады. Келесі сахабалардың бірі бір күні өте қайғырып, өте мұңайып, көзіне жас алып жылап отырады. Сонда қасына келген басқа сахабалар неге жылап жатқанын түсінбек үшін одан сұрақ сұрайды. Не үшін жылап жатсың? Сонда жасаған күнәлерім көп, бірін біліп, бірін білмей істедім. Міне осыдан қорқып мен жылап отырмын дейді. Сонда уа сахаба
сен Алланың кешірімі, сенің жасаған күнәңнен үлкен екенін білмейсің ба дейді. Яғни Алланың кешірімі өте үлкен. Сен кешірім сұрасаң, Алла сенің күнәңді кешіреді. Сен осының үлкен екенін, Алланың кешірімінің өте Алла ғафур екенін білмейсің ба деп сұраққа. Сонда әлгі сахаба, егер мен дүниеден иманмен өтетімді білсем, онда таудай күнәм болсын, мен одан қорқпас едім дейді. Яғни дүниеден иманмен мұсылман болып өтетімді білетін болсам, онда менің күнәм таудай болсын, бірақ одан мен қорқпаймын дейді. Өйткені неге? Әрбір жасалған күнә бірін кейін артынан екіншісін бір-біріне ілестіріп отырады. Соңында осы жасалған кішігірім күнә арқылы ол адам Аллаға қарсы келіп, тіпті діннен де шығып кетуі мүмкін, болған үлкен күнә жасап қоюы мүмкін. Міне осыдан қорқан сахаба, менің осы кіші күнәларым себепті мен ертең имансыз дүниеден өтуімнен қорқамын, сол үшін жылап отырмын деген екен. Неге? Иман өте үлкен маңызды. Иман не деп сұраған кезінде, ол иман қорқу және үміт арасындағы нәрсе деп жауап берген екен. Қорқу және үміт. Оны Омар радиаллаһу анху мына сөзінде өте көркем бізге ашықтайды. Бізге көркем түсіндіреді. Бір күні Омар былай сөйлейді. Егер жұмаққа бүкіл адамдар, бүкіл халықтар жиналып, жұмаққа жалғыз ғана адам барады дейтін болса, мен сол адам боламын деп үміт етемін дейді. Яғни дүние жүзінде барлық адам кірмейді, бірақ адам жұмаққа кіреді дейтін болса, ол мен болайын деп үміт етемін дейді. Ал егер тозаққа бүкіл халықтың ішінде жалғыз ғана адам тозаққа кіреді дейтін болса, мен сол адам болып қалам ба деп қорқам деген екен. Қараңыз, міне иман қорқу және үміт арасында болады. Әрі қорқу және Алланың мейірімінен үміт ету арқылы болады. Жалпы қорқу деген бізге керек па? Қорқу деген адам баласына берген үлкен нығметтердің бірі. Егер білсек, үлкен нығметтердің бірі екен. Үлкен неге? Алладан пенде қорықпаса, сол сияқты әкеден бала қорықпаса үлкен қасірет. Егер перзент әкеден қорықпаса, адам баласы Алладан қорықпаса, өте үлкен қасіретке ол бастар жол болады. Өйткені Алладан қорықпаса пенде, бала әкеден қорықпаса, ода ешқандай шекара болмайды. Алланың сызық берген бізге халал шекарасынан арыда, беріде еркін өтетін пенделер осындай халық шығады, егер Алладан қорқпаса. Мысалы, бір жүргізуші өзінің көлігімен жолда кетіп бара жатыр дейік. Егер ол сол көліктің жазасынан, егер оның өкіметтің егер қатер жасаса беретін жазасынан қорқпаса, ол бағдаршамның шарттарына бағынбайды. Ол мейлі қызыл жансын, мейлі сары жансын, қандай түс жанса да ол бағдаршамның сызығынан шартынан өте береді. Өйткені неге ол жазасынан қорқпайды? Ол жазасынан қорқпайды. Сол сияқты бір қызметкер егер өзінің басшысынан қорқпаса, онда ол жұмыс тәртібіне де бағынбайды. 9-да жұмыс басталса, ол 11-де келеді. 6-та жұмысына қайта керек болса, ол 3-те қайтады. Өйткені неге? Соның жазасынан қорқпайды. Сол сияқты бізге берген үлкен нығметтің бірі бұл қорқу, Алланың бізге берген шекарасынан Алланың ертең азабы бар екенін білгендіктен біз ол шекараға бағынамыз. Сонда ғана біз жаңағы Алланың болған, қорқу болған сипатқа, сондай бір мінезге ие боламыз. Жалпы қорқу, яғни немесе оны біз тақуалық деп айтамыз қазір. Тақуалық, өте тақуа жан екен дейміз. Оны біз тақуа жан екен білу үшін бұйрықтарын Алланың, яғни тыйғандарына қандай амал әрекет жасап жатыр, оған сай амал жасап жатыр ма, оған қарай біз оған шешім айта аламыз. Және жалпы Алладан қорқу деген ол Алланың махаббатына ие болу деп те айтсақ болады. Алладан қорқу Алланың махаббатына ие болу. Мен медресе кездегі бір оқиғаны айтып берейін. Мен медресе оқыған кезімде ұстаздарымыз ертеңгі сабаққа дайындалу үшін бізге тапсырма береді. Сол тапсырманы мейлі Құран болсын, мейлі тәжвид болсын, өздеріңіз оқып жатсыздар баршаңыз ұстаздардан. Сол кезде сен осы тапсырманы 33 рет оқы, сен 50 рет оқы деген сияқты әрқайсымызға міндеттеп береді.
келесі күн келген кезімізде, егер сол 33-ке немесе 50 санына толмаса, қолымызға таяғымен әлсін жазасын береді. Біз осы жазадан қорқу арқылы, яғни біз жазадан қорқам деп сабақты оқып келмейміз негізі. Ұстаздың құрметіне, немесе ұстаздың махаббатына ие болу үшін біз сол санаққа толтырып келеміз. Мысалы, 33 рет оқысақ, тапсырмай берсе, кейбір балалар 30 рет оқып келеді, 3 рет оқи алмайды. Сонда қолын ашып, оған қолына 3 рет ұрады. 33 болу үшін. А міне, келесі күні ол сол таяқ бар. Негізі шын мәнінде қорқу емес, ол ұстаздың махаббатына, ұстаздың осындай көзіне түсуге себеп болатын осындай бір амал жасайды. Ал кімде-кім ұстаздың осындай махаббатына, ұстаздың осындай бір көзіне түссе, ол шәкірттен үлкен нәтиже көрінеді. Сол сияқты егер ұстаздың, баршаңыз оқып жатсыздар, осындай махаббатына ие болу үшін де кішкене қорқу деген сезім болу керек. Және Алланың осы Құран-ы Кәрімде есім сипаттарын білеміз. Соның ішінде үш сипаты, үш есімі осы Алладан қорқуымызға себеп болатын үш аттары, үш есімі өте көп келеді Құранда. Оның бірі Хуәс-Сәмиғул Басир, Әс-Сәмиғ Әл-Басир, екіншісі Әл-Алимул Хаким. Үш. Осы үш аты Құранда, Алланың үш аты көп келеді және біздің Алладан ғана қорқуымызға, басқа ешкімнен қорықпауға, жаңағы Абу Зарға өсиет еткен қайда болса да Алладан ғана қорқуымызға себеп болатын осы үш атының бірі. Үш атына тоқталайық. Біріншісі Әс-Сәмия, ол естуші, барлық нәрсені естуші. Сіз қайда айтсаңыз да, қандай сөз айтсаңыз да, оның барлығын естіп, және ол жазылып жатыр. Ешқашан ол өшпейді. Бір мысал айтайық осыған. Осы жақында, өткен 2018-дің соңында, мынандай бұйрық келді, жарлық келді. Әрбір телефон құрылғысы, әрбір номерлер тіркелу керек деген. Сонда не үшін көп халық қорқты, тіркелмеді. Екен неге, тіркелген кезде бүкіл ақпарат естіліп отырады ар жақтан. Не сөйлесеңіз де, не жазсаңыз да естіліп отырады деген осындай ақпарат шыққаннан кейін одан қорқты. Ал сіздің дүниеге келгеннен кейін тіліңіз шыққан бетте және ең соңғы өтетін өміріңіздің уақытына дейінгі сіздің әрбір сөйлейтін сөзіңіз жазылуда. Ол тыңдалуда. Әс-Сәмия. Екінші Әл-Басир, ол көріп тұр. Көріші. Сіздің қандай амал жасасаңыз да, аляния, васирран, жасырын амалыңызды және ашық жасаған амалдың барлығын ол көріп тұр. Міне осыдан білген, осыны сезінген ілім иесі Алладан шынайы ғана қорқа алады. Оған мысалы жолда қазір осындай бағдаршамдар қойылды. Үстіне қарап тұратын. Немесе кез келген жұмыс орындарында, кез келген ғимараттарда осындай камерасы қойылды. А енді камера қойылғаннан кейін ол жерде артық қимыл жасалмайды. Мысалы банкті алайық. Банкте ешқандай ол жерде ұрлық болмайды. Өйткені жоғарыда камера қарап тұр. Егер камера қаралмағанда мүмкін неше түрлі жағдай болушы еді. Міне осы камерадан қорқу арқылы ол басқа қылықтарға бармайды. Ал сіздің шыр етіп дүниеге келгеннен бастап Алланың бақылауында, Алланың назарында болғанымызды біз ұмытпауымыз керек. Үшіншісі Әл-Алим, Алла барлық нәрсені білуші. Алла барлық нәрсені білуші. Оның ілімінен еш нәрсе шетте қалмайды, еш нәрсе жасырын қалмайтынын ол білуіміз керек өте үлкен. Және бұл Алладан қорқуды бұл біз қалқан ретінде пайдалансақ та болады. Алладан қорқу ол бізге қалқан. Бір теріс болған, бір Алланың жасамау керек болған харам амалдарынан тиятын біздің бір үлкен қалқанымыз деп алсақ та болады. Және осы Алладан қорқан кезімізде біз көптеген нәрселерден шектелеміз. Шектеген нәрселерден тежеу қоямыз. Мысалы, адам баласы өзінің нәпсісіне, жаңа нәпсісі, ол халал болуы мүмкін, бірдемені жеу қалайды, бірдемені ішуді қалайды. Міне осы нәпсісіне тежей алса, Алладан қорқу арқылы. Неге? Өйткені мен қазір ішіп жатырмын. Қаншама бауырлар, қаншама мұқтаж адамдар бар, оған қол жеткізе алмады. Менде әлхамдулилла қазір қарным тоқ.
мен осыдан мен тежелейін деп егер тежелсе, оны айфа деп аталады. Айфа ол осы нәпсінен тыйылу. Ал Алладан қорқу арқылы харамнан тыйылса, оған вара деп аталады. Харамнан тыйылса. Ал күмәннен Алла бұл деген халал ма, жоқ харам ба, анық нәрсе, анық үкімі жоқ болған нәрселерден тыйылатын болса, оған тақуа деп аталады. Ал Аллаға жақындасатын, Аллаға жақындататын бүкіл амалдан тыйылатын болса, Аллаға ғана тек қана жүріп барар бастар жолға баратын болса, оған сыйдық деп аталады екен. Мінекей, Алланың назарында осындай әрбір нәрсені көріп тұр, әрбір нәрсені сезіп біліп тұр деп, егер сезінсе, ол Алла, ол адам иннама яхшаллаха мин айбадихил уляма, осы уляманың қатарына ол адам кіреді. Біз уляманы ғалымдар деп аударамыз негізі. Ғалымдар, ол ілім иесі. Егер сізде осы Алланың көріп тұр, естуші, білуші деген Алланың есімдерін сезініп, мен осы сөзді сөйлемейін, Алла біліп тұр бұны, мені көріп тұр деп амал жасасаңыз, осы уляманың қатарына сізбен бірге бізде кіруіміз әбден мүмкін. Және Алладан ұзақ болу, Алладан ұзақ болу, Алладан жырақта болу, бұл өте үлкен қауіптің бірі болады. Алладан ұзақ болу. Бір мысал айтайық, баршамыз, көбіміз жұмыс деп, немесе кәсіп іздеп, сыртқы басы қалаға кеткен кезімізде ата-анамыз ауылымызда қалады, үйде қалады. Ата-анамыздан, өзіміздің бауыр етіміз, баламыздан алыс қалған кезімізде, ол өте үлкен адамға ауыр тиеді. Үлкен ата-анамыз алыста, оны сағынамыз, оны басқадай қасына барып, шайын, тамағын ішкіміз келеді. Ал одан ажырап қалу, ата-анамыз, бауырымыздан ажырау, ол бұл дүниеден қош айтатын болса, ол адамға өте үлкен қасірет болады. Міне, ата-анасынан ғана бір пендеден ұзақ болу адамға ауыр тиетін болса, ал Алладан ұзақ болу өте үлкен қауіп, қасірет екен. Ал Алладан алыс болу деген сөз, Алланың құлшылықтарына, Алланың тыйымдарынан кірген адам, Алланың құлшылықтарында жоқ адам Алладан алыс болады. Өйткені неге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, пенденің Аллаға ең жақын болған кезі ол намазда. Одан кейін ең жақын болған кезі ол сәждеде дейді. Мінекей, осындай намазда, құлшылықта, сәждеде берген зекетіңіз кезінде, садақаңыз кезінде осы Аллаға пенденің ең жақын болатын амалының уақыттың бірі болады екен. Көптеген дұға жасалатын, көптеген салих амалдар, ізгі дұғалар жасалатын кез осы Алланың пендеге, осы пенденің Аллаға ең жақын болған кезінде болады екен. Ал ата-анаға қарсы шығу, ата-ананың тілін алмау, бұл да үлкен қасірет. Немесе ата-анаға жақсылық жасау, ата-анаға құрмет көрсету, бұл да тақуалықтың бір белгісі. Жәннатты пайғамбарымыз айтады, жәннат мың жылдық жерден оның иісі шығып тұрады дейді. Яғни мың жылдық жерден оның жәннаттың иісі ескеледі. Иісі келеді. Ал тек қана бір кісі ғана оның иісін мың жылдық болса да еске алмайды. Ол ата-анасына қарсы болған, ата-анасына құрметсіздік жасаған пенде, ол мың жылдық иісі келіп тұрса да ол жәннаттың иісін еске алмайды дейді. Және ұялу, Алладан ұялу, бұл да тақуалықтың бір белгісі. Бір белгісі Алладан ұялу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде истахю миналлахи хаққал хая, Алладан шынайы ұялыңдар дейді. Шынайы ұялыңдар. Сонда сахабалар, біз ұяламыз. Алхамдулилла, біз ұяламыз дейді. Жоқ, сендер шынайы ұялыңдар. Ол шынайы ұялу деген басыңды сақтау, ан тахфазар раса ва мал ваа. Басыңды сақтау және басыңдағы, басыңның жанындағы мүшелерді сақтау. Көзіңді, құлағыңды, аузыңды, тіліңді сақтауың дейді. Және қарыныңды сақтауың, қарынның қасындағы мүшелерді, әурет жерлерінде сақтауың, бұл шынайы түрде ұялған болып есептеледі дейді. Білесіздер, пайғамбарымыздың бір мәшһүр сахих хадисінде былай дейді. Бір кісі өзінің өмірден өтейін жатқан кезінде балдарын шақырып, өзінің өлгеннен кейін өртеп, күлін үш жаққа шашып жіберуін бұйырады. Біреуін теңізге, біреуін далаға, біреуін осындай орманды жерге сияқты шашып жіберіңдер деп әмір етеді, өсиет етеді. Ол
балдары ол өсетті орындағаннан кейін қиямет күнде алла тағала ол жаңғы кісіні өзін өртеуін бұйырған кісіні тірілтіп өйткені алла тағала күн бол деген кезде ол бола келеді сонда келіп неге олай істедің деп сұраған кезінде уа раббым алла мен күнә істедім мен қателіктер істедім бірақ сенің құзырыңа қайта тұрудан сенің құзырыңа шығудан мен ұялдым мен осы үшін мен балаларыма осылай өсиет айттым дегенде мына аятты айтады фәмән хафа мақама раббихи уа нәһә нәфсә әнил һәуә кімде кім раббысының мақамына раббысының құзырына тұрудан қорықса және нәпсісіне құмарлықтан өзін тежесе фәиннәл жәннәта хиәл мәуә ол кісінің барар жері жәннат шынында барар жері жәннат дейді мінекей сол кісіні кейін жәннатқа кіргізген екен алланыңдан ұялу да алланың бақылауында болуды білу ол үлкен тақуалықтың бір белгісі болып табылады имам шафиидің сөзінде мынандай сөз айтады имам шафии үш нәрсені жасау өте қиын дейді үш нәрсе жасау өте қиын біріншісі аздан жомарттық таныту өзіңіз нәпақаңыз күн көрісіңіз өте төмен бірақ одан да жомарттық көрсету өте қиын дейді жеке болсын осы көпшілік жамағат бүкіл халық болып бір қайырымдылыққа бір шараға атсалысқан кезде өзіңіздің жағдайыңыз төмен бола тұра өзіңізді көндіріп алла разы үшін мен осыны беремін деп жомарттық танытқан кезімізде кейде жұбайларымыз кейде басқа бауырларымыз сірә өзіміздің нәпағамыз төмен болған кезде оған неге жұмсайсың деп тағысындағы осындай кері тартпалар бар міне бұлардан да тыйылып аздан жомарттық таныта білу керек екінші қиын нәрсе жалғыз қалғанда алладан қорқу жалғыз қалғанда алладан қорқа білу де өте қиын өйткені шайтан нәпсани осындай мақсаттар ортаға келген кезде кейде алланы ұмытқандай боламыз үшінші қорқатын немесе пайдасы тиетін адамға ақиқатты айту сіз бір кісіден қорқасыз немесе ол кісінің сізге пайдасы тиеді осы кісіге ақиқатты айту өте қиын дейді өйткені неге сіз одан қорқасыз сізді жұмыстан шығаруы мүмкін сіздің айлығыңызды кесуі мүмкін немесе ол сіздің оға сізге пайдасы келіп жатыр пайдасы келмей қалуы мүмкін тоқтап қалуы мүмкін осы себептермен осындай кісілерге ақиқатты айту өте қиын дейді жалпы алладан қорқу дегеніміз жинайтын болсақ алладан қорқу баса айтқанымыздай ол алланың рахымына мейірімінен пана тілеу алладан қорқу алланың махаббатына ие болу алладан қорқу бұл ал өзіне пенде харамның қасына өзіне қалқан жасау алладан қорқу өзінің аллаға қарсы келетін амалдардан тоқтап пайда бұйырғанын орындап тыйған амалдардан тыю міне бұл шынайы алладан қорқу болған сипаттардан болады деген құрметті жамағат алла тағала осындай сипаттарды Абу Зар сахабаға пайғамбарымыз айтқан өсиетті осындай бізді де сол өсиетке амал етуімізді нәсіп етсін иншалла алла тағала осындай өзінен қорқатын тақуа құлдарынан болып ақыретте де бұл дүниеде жүзі жарық болған пенделердің қатарынан етсін баршамызды وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين الله السلام عليكم ورحمه الله